Испания жағалау күзеті Атлант мұхитында 400-ден астам мигрантты құтқарып, Канара аралдарына жеткізді. Батыс Африкадан Еуропаға қауіпті қайықтармен жетпек болғандар арасында әйелдер мен балалар бар. Оларды жағалауға апару үшін 2 күн бойы операция жүргізілді. Адам саудалаушылар босқындарды Испанияға, Марокко, Батыс-Сахара, Мавритания, Сенегал мен Гамбиядан көбіне апатты жағдайдағы қайықтарға отырғызып жібереді. Осы жолдармен биыл Канар аралдарына 18 мыңдай адам жетті. 900-ге тарта босқын жолда қаза тапқан немесе мүлдем жоғалып кеткен.